Орталық Азия елдерінің мемлекет басшылары сәуірде Ташкентте бас қоспақ. Бұл туралы Өзбекстан Республикасы сыртқы істер министрінің бірінші орынбасары жыл қорытындысы бойынша өткен брифингте мәлімдеді. Илхом Джон Нематов аталмыш бас қосу наурызда Астанада өткен консультативтік жұмыс кездесуінің заңды жалғасы екенін атап өтті. Жалпы соңғы жылдары Өзбекстанда экономикалық саясаттың жаңа үрдісі пайда болды. Шығыс шорты инвестиция мен экспорт және туризм саласын ел экономикасының қозғаушы күшіне айналдырмақ. Өзбекстан соның негізінде бірінші кезекте көршілерімен арадағы шекараны шегендеп, кедендік өткізу бекеттерінің жұмысын бірізге түсірді. Жүйелі жұмыс әлемнің көптеген алпауыт елдерімен арадағы барыс келісті жақсартты. Соның арқасында 9 айдың ішінде Орталық Азия елдерімен арадағы тауар айналымының орташа өсімі 50% құраған. Ал инвестиция көлемі 2,7 миллиард доллардан асып жығылыпты. Бұның барлығы Өзбекстанның сыртқы саяси байланысының жақсаруынан, дейді дипломат. Созданы совершенно новый. Орталық Азия аумағында толығымен жаңа салауатты климат құрылды. Достық атмосфера қалыптасты. Өзара тиімді ынтымақтастықпен қолайлы жағдай туды. Бұл Өзбекстанға ғана емес, көрші елдерге де тиімді. Орталық аймақтағы мемлекеттер үшін де қолайлы болды. Өзара жоғары деңгейде бірнеше сапарлар болды. Соның негізінде көптеген күрмеуі қиын мәселелердің ортақ шешімін таптық. Бұл өз кезегінде Өзбекстанмен қатар көрші елдердің де сұранысын қанағаттандырады.